соңғы уақытта қазақстандықтарды қақпанға түсіріп қалтасын қағып түсетін қаржылық пирамидалар көбеген рас осы өзекті мәселені бүгін бас прокуратураның басшылық құрамымен кеңес өткізген президент айтты иә yeah, осы алаяқ ұйымдарға алданған қазақстандықтардың қаржы пирамидасына ұрынуының алдын алу керек осындай тапсырманы мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев жиында жүктеді иә осы мәселеге қатысты ол жеке адамдар бір мекеме мүддесі емес халық пен мемлекеттің мүддесі қорғалуы тиіс деді сондай ақ бүгін президент тарапынан өкілеттіліктердің өзара бөлісе алмай тартысып жүрген мемлекеттік органдарға ескерту жасалды өткен жылы қазақстанда қылмыс көлемі 33 процентке төмендеген мойындау керек бұл жақсы көрсеткіш сондықтан кеңес барысында президент құқық қорғау жүйесінің жұмысына оң бағасын берді бірақ елдегі криминогендік ахуал сипатталған слайдта бізді алаңдатқан бір статистика болды Бұлтыр балаларға қатысты жынысты қылмыстар 4 процентке артқан изнасилование детей балаларды зорлау адам өлтіру сегілді қылмыстар қоғамда үлкен резонанс тудырады сіздің тапсырмаңыз бойынша мұндай ауыр қылмыс түрлеріне жаза күшейді кәнігі ұрылар мен алаяқтар ұзақ мерзімге бас бостандығынан айырылды педофилдер мен браконьерлерге жаза қатаңдатылды балаға қатысты жыныстық қылмыс жасалған әрбір фактіні жеке әрі қатаң қадағалайтын болдық бірде бір заң бұзу дерегі прокурор назарынан тыс қалмауы тиіс бұл президенттің пайымы салада жүргізілген реформалар жалғаса береі тоқтамайды себебі мойындау керек құқық қорғау органдарына деген халықтың сенімі әлі де селдір алдағы реформалар кезінде прокуратура органдарының орны ерекше болады бүгінде қылмыстық процестің үш буынды моделі енгізілуде соның арқасында бір айдың ішінде алты екі адамды қылмыстық қудалаудан арашалап қалдық бірақ мұнымен шектелуге болмайды негізгі процессуалдық шешімдердің барлығы прокурорлық сүзгіден өтуге тиіс бұл өте маңызды мәселе Өздіксіз реформа жүргізілсе де өзгермейтін бір міндет бар ол азаматтар мен кәсіпкерлердің құқығын мүлтіксіз қорғау өткен 10 жылда кәсіпкерлерді тексеру үш азайды президенттің пікірінше бұл енгізілген мораторийлердің арқасы бірақ заңсыз есерулер әлі де тыйылмай тұр последние три месяца соңғы үш ай ішінде бизнесті қолдау жөніндегі мобильді топқа осындай деректер бойынша кәсіпкерлерден 500ден аса шағым түскен бақылаушы органдардың болмашы себептің соңын нағыз репрессияға айналдырып жіберетін жағдайлары жиі кездеседі құжаттар тартып алынады ал оны кәсіпкерлер айлап қайтарып ала алмай жүреді жұмыс істеудің орнына бүкіл қызметкер тергеуде болады мұндай келеңсіздіктерге жол беруге болмайды қаржылық пирамиданың қарапайым халыққа келтіріп жатқан материалдық залалы жыл сайын бірнеше миллиардтарға дейін барады соңғы уақытта қаржы пирамид қақпанына түсетін қазақстандықтардың саны күрт өсті бұқаралық ақпарат құралдары бетінде жиі жазылған ломбардтар желісі алдап кеткен қазақстандықтардың саны екі мыңнан басталып он жеті мыңға жетті бұдан президент хабардар к примеру многие наши сограждане мысал ретінде көптеген азаматтарымыз қаржы пирамидаларының құрбаны болуда тек бір ғана қылмыстық іс бойынша он жеті мыңнан астам жәбірленуші бар мұндай қылмыстық істерді жүзеге асыру үшін алаяқтар бірыңғай транзакцияларды бірнеше рет өткізіп барып жоқ болады күмән тудыратын осындай белсенділікті уақытылы анықтаған жағдайда көптеген адамдарды шалыс басудан сақтап алаяқтарды жазалауға болар еді қайта құрылған қаржылық мониторинг агенттігі де бұл істен қалыс қалмау керек мемлекет басшысы құқық қорғау құрылымдарының іс қимылдарын үйлестіруді жолға қойды амбициялар амбициялармен бір мекеменің мүддесі емес барша қоғам мен мемлекеттің мүддесі тұруы тиіс бүгін президент өкілеттіліклерді өзара бөлісе алмай тартысып жүрген мемлекеттік органдарға осылай деп ескерту жасады большая ошибка заимствовать өкілеттіліктерді бір бірінен алу әркімнің көрпені өзіне тартуы үлкен қателік ешкімнің өз құзыретінен айырылғысы келмейтіні түсінікті бірақ мәселенің төркінінде жеке амбициялар мен мекеменің мүдделері емес барша қоғам мен мемлекеттің мүддесі тұруы тиіс осыған байланысты үйлестіру кеңесінің қызметін қайта жасақтау қажет салаға бүгін президент сегіз міндет жүктеді соның алтыншысы карантин шаралары кезіндегі заңдылықтың сақталуы біздің қоғамда әділ әрекет ететіндер аз әсіресе қазіргідей қысыл таяң тұста біздің қоғамға қатаң бақылау керек егер полиция мен санитарлық қызмет тарапынан олқылықтар жіберілетін болса ондай жағдайда прокуратура бірден қажетті шаралар қолдануға тиіс мысалы жазда дәрі дәрмекпен қамтамасыз ету мәселесіне қатысты елдегі ахуал ұшыққан кезде менің тапсырмам бойынша прокурорлық тексеріс жүргізілді нәтижесінде келіп түскен шағымдар расталды бағаны қолдан өсіргендердің заңсыз әрекеттері анықталды осыған орай тиісті шаралар қабылданды үкімет маған енді мұндай жағдай қайталанбайды жүйені қайта қарадық деп ақпарат берді ұлттық экономиканы қолдау үшін ұлттық қордың қаржысын жұмсауға тура келеді деді бүгін президент бюджеттен бөлінген әр теңе мақсатқа сай жұмсалып қоғамға пайда әкелуі тиіс мұны қатаң бақылау керек только в прошлом году благодаря вашим усилиям өткен жылдың өзінде ғана сіздердің нәтижелі жұмыстарыңыздың арқасында 29 қызметкердің жалақыдан қарыз болған 2 бұтын онын 7 миллиард теңге қаржысы төленді бұл жұмысты жалғастыру керек әсіресе кейбір кәсіп орындарда шиеленістің өршуі байқалады мұндай мәселелерді аймақтағы прокурорлар нақты позиция ұстанып белсенді әрекеттерге баруы тиіс құқық қорғау қызметін технологиялық тұрғыдан жаңарту келесі бір міндет осы технологияның арқасында әкімшілік құқық бұзушылықты анықтау екі жарым есеге артып өндірілген айыппұл көлемі жиырма жетіден алпыс сегіз процентке артқан дегенмен ең озық технологиялардың өзі кәсіби адамды алмастыра алмайды сондықтан президент прокуратура қызметкерлерінің кәсіби біліктілігін арттыруды анықтап тапсырды гүлжан марқабаева алмас омарғалиев және айдос серікболұлы президент телерадио кешенінің көмегімен қорытынды жаңалықтар